Қайырлы күн. Бұл сабақта біз Claude AI жасанды интеллектін көрсететін боламыз, түсіндіретін боламыз. Бұл платформа БЖБ немесе ТЖБ болсын, жақсы ұсыныстар береді, көрсетеді. Claude AI-ға тіркелу үшін осы жерге Claude AI деп жазамыз. Мен өзімнің Gmail арқылы кіремін. Продолжить. Мінекей. Дәл осылай промптқа өзімнің промптын жаздым, яғни химиядан мына тақырыптарға, яғни төртінші тоқсан бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмалар жаз, бейорганикалық қосылыстардың негізгі класстары, бөлім бойынша жиынтық бағалау тапсырмаларын құрастыр деген команда бердім. Маған Claude AI жасанды интеллекті төртінші тоқсан бойынша осы жиынтық бағалау тапсырмаларын ұсынып отыр. Мына жалпы бағасы міне 20 балл, оқудың мақсаттарын көрсетіп отыр, яғни бірінші тапсырмаға 5 балл, жауап бөлімдермен көрсетіп отыр, екінші тапсырмаға 4 балл, мына реакциялық теңдеулерін аяқтаңыз, бағалау кестесі мен бағалау критерияларын бәрін көрсетті. Осыны өзіңіз жүктеп алсаңыз болады. Бізге осы MD форматында береді. Осы MD форматын алып, өзіңізге жүктеп, ары қарай распечаткаға шығарып, оқушыларыңызға таратып берсеңіз болады. Дәл осылай осы жерге кез келген сабаққа байланысты промпт жазып, Claude AI-дың барлық мүмкіндігін пайдалануыңызға болады.